Брюссельде 7000 адам Еуроодақтың Канада және АқШпен трансатлантикалық келісімге қол қоюына қарсылық білдіріп көшеге шықты. Жиналғандар сауда-саттыққа қатысты жаңа келісім еуропалықтардың басым бөлігінің мүддесіне қайшы келеді деп байбалам салуда. Елдің пайымынша Еуропада қолданылып жүрген стандарттар әлсіреп, трансұлттық компаниялар үстемдікке ие болуы мүмкін. Қарсы тараптың айтуынша келісім 820 миллион тұтынушысы бар әлемдегі ең ірі баж салығынсыз нарық бизнес жүргізу ауқымын кеңейтіп, Еуропада көптеген жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Көп жылдан бері жүргізіліп келе жатқан келіссөздер Ұлыбритания Еуроодақтан шығу туралы шешім қабылдаған соң тұйыққа тірелген еді. Ал күздің басында Еурокомиссия төрағасы Жан Клод Юнкер Еуропалық одаққа мүше елдердің парламенті Канада мен еркін экономикалық аймақ туралы келісімге қол қоятынын мәлімдеді. Алайда бұл елдердің біреуі осы шешімге қарсы шықса, келісімге мүлде қол қойылмауы да мүмкін. Біз қазір жүргізіліп жатқан сауда-саттық жөнінде келіссөзге қарсымыз. Өйткені бұл құжатқа қол қойылған соң біздің қалыпты өмір салтымыз өзгеріп кетуі мүмкін. Тұрмыс сапасы, азық-түлік қауіпсіздігі мен әлеуметтік әлеуетімізді дамытып ондаған жылдарда қол жеткізген жетістіктерімізге нұқсан келеді деп алаңдаймыз. Біз бұл келісімге түбегейлі қарсымыз. Ол тек бизнес үшін тиімді, ал қарапайым халыққа келер қайран жоқ. Адамдар жұмыссыз қалуы мүмкін. Мұхиттың арғы жағынан келген антибиотиктер мен өңделген еттің кесірінен ауру табуы да мүмкін. Еуроодақ, АқШ пен Канада бұл құжатқа қатысты деректерді құпия ұстап отыр. Бірақ біз бәрін білеміз. Егер келісім бекітілсе, өз мүддеміз ескерілмей шетелдік компанияларға жол ашылады, ал оларды ақшадан басқа ештеңе қызықтырмайды.